Кеш жарық ардақ тағайын облыстың бастарнасында қортынды жаңалықтар студиядан Нұрсултан Тілектесов. Алдымен адатпа. Темирязев ауданындағы шаруашылықтардың бірінде құтырма ауру тіркелді. Ертең қасиетті Рамазан ай басталады. Бес уақыт намаз, жұма намазы, тарауық намазы мен ауызашар өңірдің санитарлық эпидемиологиялық жағдайына қарай өткізілмек. Темирязев ауданында 8 серінің зираты табылды. Қазір моланы зерттеу жұмыстары жүріп жатыр. Коронавирустың таралу көрсеткіші өткен аймен салыстырғанда 3 есе өсіп кетті. Қазір инфекциялық ауруханалар 41%-ға толған. Мұндай деректер үкімет отырысында денсаулық сақтау министрі Алексей Цой айтты. Айдың басынан бастап 25 мыңға жуық адамнан вирус анықталған. Өсім барлық өңірде байқалып отыр. Шамамен күніне 2800 адам індет жұқтырып жатыр. Вирустан қаза тапқандар саны 1,4 есе өсіп кеткен. Қайтқан адамдардың басым бөлігі Нұрсұлтан, Алматы қалалары мен Алматы облысының тұрғындары. Өсім қарқынын бәсеңдету үшін министр екпе салуды шеделдетеміз деп отыр. 1 февраля в регионы поставлено 611 тысяч. 1 ақпаннан бастап өңірлерге 611 мың вакцина дозасы жеткізілген. Ертең тағы 300 мың доза жеткізіледі. Осы сәуір айының ішінде өңірлерге тағы 1 миллион 400 мың вакцина таратамыз деп жоспарлап отырмыз. Осылайша сәуірде 2 миллион адамға екпе салу мүмкін болады. Ал қыркүйек айына дейін 10 миллион адамға вакцина салуды жоспарлап отырмыз. Бұл екпе алуы тиіс адамдардың 100%-ы. Қазір екпе алуға электронды үкімет порталы арқылы жазылуға болады. Өзіңіз тіркелген емханаға өтініш қалдырсаңыз, дәрігер уақытын белгілейді. Ол да электронды үкіметтегі жеке кабинетіңізде көрініп тұрады. Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының іс басындағы төрайымы Швецияның сыртқы істер министрі Қазақстанға ресми сапармен келді. Орталық Азия елдеріне турне аясында Ан Линде сыртқы істер министрі Мұхтар Тілеубердімен кездесті. Тараптар ұйымның күн тәртібіндегі өзекті мәселелерін талқылап 2010 жылы қабылданған Астана декларациясын іске асырудың маңыздылығына тоқталды. Сондай-ақ пандемиямен күрес аясында ынтымақтастықты одан әрі нығайту мәселелерін сөз етті. Ан Линде Швед елінің Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымына төрағалығы кезіндегі басымдылықтарды қолданғаны үшін қазақстандықтарға алғыс айтты. Келіссөздер барысында әріптесіммен қауіпсіздік саласындағы халықаралық және өңірлік күн тәртібіндегі өзекті мәселелерді, соның ішінде ЕКУ кеңістігіндегі ұзаққа созылған қақтығыстарды реттеуді талқылап шықтық. Бүгін ғарышкерлер күні. Осыдан 60 жыл бұрын алғаш рет адамзат баласы аспанға ұшып ғарышқа самғады. Сол сәттен бастап әлем тарихында жаңа дәуір басталды. Тәуелсіздік таң атқан тұста елімізде ғарыш саласына ерекше мән берді. Нәтиже жаман емес. 3 бірдей қазақ ғарышкер атанды. Маңызды датаға байланысты мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Твиттердегі парақшасында былай деді. Осыдан 60 жыл бұрын адамның ғарышты игеру дәуірі басталды. Юрий Гагариннің Байқоңыр ғарыш айлағынан ұшуы әлемдік ғылым дамуының жарқын көрінісі. Қазақстан халықаралық бағдарламаларға ғарыш технологиясын игеруге белсенді атсалыса береді, деді мемлекет басшысы. 21-ші ғасыр ақпарат ғасыры. Қазір 50-ге жуық мемлекет аспанға аппарат ұшырып, жердегі шаруасын жерсерікпен зерттеп, алды артын барлап отыр. Ғарыштық технологияларға қол жетпеген жұрт технологиясы бар мемлекеттерге тәуелді. 10 шақты жыл бұрын бізде осы қатар дедік. Қыруар қаржы біреудің қалтасына кететін. Дәл қазір қазаққа тиесілі 6 жерсерік бар. Осы 6 аппарат Қазақстанды ғарыштық технологиясы бар 30 елдің, ал жоғары технологиясы бар 10 елдің қатарына қосты. Почему космический держава мы можем? Біз өзімізді неге ғарыштық держава деп атауға болатынымызды түсіндірейін. Бізде Байқоңыр бар, әлемдегі ең үлкен космодром. Ұлттық ғарыш орталығы бар, 30 гектар аумақты алатын алып кешен. Жерді қашықтан зондтау осы жерден жүргізіледі. Одан бөлек біз жобалаудан бастап өз қолымызбен 2 жерсерікті жасап орбитаға ұшырдық. Оның аты Қазэстисат. Әрі бірқатар ғарыштық қызметпен айналысатын кәсіпорындар бар. Телебайланысқа жауапты Қазсат 2 және Қазсат 3 өз саласының үздігі. Бұл екеуінің пайдасын санап тауысу мүмкін емес. Бастысы ақпараттық қауіпсіздікке қол жетті. Қазгеосат 1 және 2 жоғары дәлдікті аппарат. Ол көлемі 10 сантиметр затты. Мәселен, кітапты ондағы жазуды да суретке түсіре алады. Әлемнің 30-ға жуық елі бізден сурет сатып алады. Телефондар қазіргі уақытта қалтаға салып жүре бересіздер. Ол қайдан пайда болды? Бүгінгі күнге дейін жер жарындағы 7 миллиард адамның 600-ге жуығы ғарышқа ұшқан. Оның үшеуі қазақ. Тоқтар Әубәкіровтің ізімен Талғат Мұсабаев және Айдын Айымбетов орбитаға аттанды. Сапар барысында 39 ғарыштық эксперимент жасалды. Осының арқасында Қазақстанның ғарыштық ғылымын халықаралық қауымдастық мойындады. Дәл қазір Қазақстанның ғалымдары
6-шы ғарыштық эксперименттер бағдарламасын жасап жатыр. Ал Ресейдің ғарышкерлер дайындайтын орталығында болса, қазақтың жігіті Мұхтар Аймаханов ғарышқа шығуға дайындалып жүр. 6-1 жерсеріктің ғарышқа шығу тәуелсіздік жылдары еліміз жеткен ең басты жетістіктердің бірі әрі бірегей. 6 құрылғының екеуін өзіміз өндірдік. Кәсіпорын жылына 3 жерсерік құрастыруға қауқарлы. Облыстағы шағын өзендер ерген қар суымен толығып таси бастады. Ал Сергеев, Петропавл су қоймалары бүгінде 90%-ға толған. Айыртау Хабит Мүсірепов атындағы аудандарда тасқын сумен күресу мақсатында құтқарушылардан құралған арнайы топтар жұмыс істеп жатыр. Қазіргі таңда Хабит Мүсірепов атындағы және Айыртау аудандарында тасқын сумен күреске 40-қа жуық қызметкер, сонымен қатар 10-ға тарта техника жұмылдырылды. Облыстың су қоймалары мамандардың үнемі бақылауында әр 4 сағат сайын мониторинг жүргізіп, су деңгейі, мұздың қалыңдығы тексеріледі. Жалпы бүгінгі күні облыс аумағының 80%-ында әлі күнге қар жатыр. Десекте Ақжар, Уәлиханов аудандарында қар мөлшері азайған. Әзірге жағдай тұрақты, дегенмен алдағы күндер ауа температурасы плюс 15-ке дейін көтерілмек. Яғни қар қарқынды ерейді. Бүгінге дейін елді мекендерді су басу дерегі тіркелген жоқ. Бірақ осыдан бірер күн бұрын Есіл ауданындағы Горный ауылының маңындағы тас жол мен Шалақын ауданындағы республикалық маңызы бар тас жолды су шайды. Қазір бұл жерлерде жағдай тұрақты. Дәрігерлердің жетіспеушілігі, медициналық мекемелерде қондырғылардың аздығы, емханалардағы ұзын сонар кезек. Облыстық әкімдікте өңірдің денсаулық сақтау саласындағы мәселелерге қатысты жиын өтті. Жиынға Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрлігі Адалдық қаланы жобалық кеңсесінің жетекшісі Руслан Асылбеков қатысып, жергілікті мамандармен өзекті сұрақтарды ретке келтіру жолдарын талқылады. Жиында сөз алған облыстық денсаулық сақтау басқармасы басшысының міндетін атқарушы Нұрлан Айманов алдымен өңірдегі бедахуалға тоқталып, коронавирусқа қарсы жүргізіліп жатқан жұмыстарды баян етті. Айтуынша, аймақта инфекция жұқтырып алғандар үшін 630 төсек орын бар. Қазіргі күні оның 36% толық, яғни 227 адам ем қабылдап жатыр. На сегодняшний день у нас бізде пандемия басталған кезде өкпені желдету аппаратының 81 данасы болды. Ал қазір оның саны 250-ден асады. Сондай-ақ былтыр өңірдегі медициналық мекемелерде 5 оттегі станциясы құрылды. Одан бөлек оттегі концентраттары мен баллондар да жеткілікті көлемде сатып алынды. Аймақтағы қауіпті дертпен күрес шаралары ойдағыдай жүзеге асырылып жатыр. Бірақ тұрғындар ақылаттылардың жұмысын қиындатпай, оқшаулану ережелерін сақтап жүрсе игі дейді Нұрлан Айманов. Кейін жиында өңірдегі денсаулық сақтау саласындағы өзекті мәселелер талқыға салынды. Жыл сайын өңір медицинасын дамыту үшін қазынадан қомақты қаржы бөлініп жатыр. Оған заманауи емдеу аппараттары алынып, ауруханалардың техникалық базасы жаңартылуда. Алайда әлі күнге дейін өңірде кадр мәселесі өзекті күйінде қалып отыр. Бүгінде облысқа 268 медициналық қызметкер қажет. Өңірге жас мамандарды тарту үшін медициналық қызметкерлерге төленетін көтермеақы көлемі өсірілді. Қазір ауылдық жерге барған мамандарға 2,5 миллион теңге төленеді. Бұрын бұл сома 1,5 миллион болды. Сонымен қатар, қалада дәрігерлерге арналған 244 орындық жатақхана тұрғызылып жатыр. Және келешекте кемінде 80 адамды резидентурада оқытуды жоспарлап отырмыз. Кешенді жоспар аясында алдағы уақытта Петропавлда 2 емхана тұрғызылмақшы. Оның біреуі Берекеде, ал екіншісі Жас Өркен ықшамауданында бой көтереді. Бұл әрине тұрғындардың медициналық көмекке қолжетімділігін арттыра түспек. Жиын барысында сала өкілдеріне сұрақтар қойылды. Мой ребенок қоғамдық бірлестігінің жетекшісі Татьяна Ковалеваны кезек мәселесі алаңдатады. Қалада жалғыз кардиологиялық орталық бар. Ал сонда жұмыс істейтін аритмолог дәрігер адамдарды дүйсенбі күні ғана сағат 9-дан 11-ге дейін қабылдайды екен. Сол себепті жүрек ауруына шалдыққан адамдардың арасында бірнеше күндік кезек туындайды. Яғни жерлестеріміз дәлізде ұзын сонар кезек құрады. Кадр тапшылығы бар екені белгілі. Бірақ кезекке тұру жүйесі неге алдын ала жазылу бойынша жүзеге асырмайсыздар? Сонда тұрғындар уақыттарын тиімді пайдалана алар еді. Бұл бағытта да кадр тапшылығын жою мақсатында қазір жергілікті 9 кардиолог дәрігер оқытудан өтіп жатыр. Бірақ бүгінге дейін тұрғындардан кезек жайында ешқандай шағым түспеді дейді облыстық көпбейінді аурухананың кардиология блогының жетекшісі Мақсат Құдыратұллаев.
Я не знаю, почему так случилось, но никогда никто к нам с вопросом не обращался. У нас... Кезекте тұрып, дәрігердің кенесін ала алмай кетті деген жағдай еш қашан болған емес. Себебі ауырған адамдардың көбісі бізге ота жасағаннан кейін келеді. Олардың кейбірі ғана алдын ала кенес алу үшін дәрігерге жолыға. Тұрғындар кез келген сұрақ бойынша біздің анықтамалы орталыққа жүгіне алады. Сондай-ақ телефон арқылы кенес беру қызметі де жұмыс жасайды. Стоматология саласына қатысты да сұрақ көтерілді. Жақында Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігі адалдық алаңы жобалық кеңсесінің өкілдері өңір емханаларына мониторинг жүргізіпті. Үш емханада тіске арналған рентген аппараты болмай шыққан. Қазіргі күні мәселе қаралып жатыр дейді мамандар. Жиында қозғалған тағы бір сұрақ медициналық автобустарға қатысты болды. Былтыр солтүстік Қазақстан облысының медициналық мекемелеріне 8 автобус әкелінген болатын. Олар жоғары технологиямен жабдықталған заманауи көліктер. Бірақ емханалардың біріне Сарыарқа автопром компаниясы қысты күні жазғы Сарыарқа құйылған көлік алып келіпті. Соның кесірінен техника көктемге дейін жай тұрды. Мұндай жағдай енді қайталанбауы тиіс. Істі жүргізген жандарды жауапқа тарту керексіздер. Алдағы уақытта аталған мәселелердің барлығы денсаулық сақтау басқармасы мен жергілікті атқарушы билік тарапынан қолға алынып, шешу жолдары қарастырылмақ. COVID-19 вирусына қарсы екпе жұмыстары жалғасуда. Қазіргі таңда жедел медициналық көмек орталығының 171 маманына екпе салынды. Жақында тағы 56-сы вакцинациядан өтпек. Жалпы облыс бойынша қауіпті дертке қарсы 12 000-нан аса жерлесіміз Спутник V инъекциясының бірінші компонентінің және тағы 3 000-ға жуығы екінші компонентін алып үлгерді. Денсаулық сақтау қызметкерлерін жаппай вакцинациялау жалғасуда. Бірінші кезекте инфекциялық бөлімшелерде мобильді және көшпелі бригадаларда жұмыс істейтіндер егіледі. Облыстық жедел медициналық жәрдем орталығында жұмыс істейтін қызметкерлердің 45%-ы екпе алды. Все сотрудники перенесли вакцинацию. Екпе алған мамандардың қазіргі таңда жағдайлары жақсы, шағымдары жоқ. Я кейбіреулері басында өздерін жайсыз сезінді, дене қызуы көтерілді. Бірақ соған қарамастан дәрігерлер екпенің барлығымызға қажет екенін жақсы түсінеді. Себебі олар көзге көрінбес жаумен күресте алдыңғы шепте жүрген жандар. COVID-19 вирусы елімізде тарала бастағалы бері облыстық жедел жәрдем орталығының 40-тан аса маманы қауіпті вирусты жұқтырған. Орталықта еңбектенетін 379 маманның 171-і екпе салдырды. Жақын уақытта олардың қатарына тағы 56 қызметкер қосылмақ. Дастан Оразаев жедел медициналық жәрдем дәрігері болып жұмыс істейді. Бұл салаға келгеніне 4 жыл. Өзінің және жақындарының саулығы үшін Дастан наурыз айының басында COVID-19 вирусына қарсы екпе алды. Коронавирусқа қарсы вакцинасын наурыздың басында алдым. Вакцинацияны жақсы жақсы өтті, ешқандай шағымдар болған жоқ, тек қана жалпы әлсіздік болды. Инъекция қойылған орын ауырды, жалпы температура болған жоқ, сондай қатты шағымдар болған жоқ. Жалпы қазіргі таңда облыс аудандарында жылжымалы бригадалар вакцинация жүргізіп жатыр. Ал екпе салдырту бойынша Мағжан Жұмабаев ауданының тұрғындары енбелсенді. 814 адам вакцина алған. Жалпы бүгінге дейін 12 000-нан астам өңір тұрғыны екпенің бірінші компонентін алса, 3 000-ға жуығы толық вакцинациядан өтті. Майгүл Сейілбек, Райынбек Биғожаев, жаңалықтар қызметі. Хабарымызды жалғастырамыз. Бір жылдан астам уақытқа созылған індет тұрғындардың денсаулығына ғана емес, психологиясына да кері әсерін тигізіп жатыр. Мамандардың пікірінше, кейбіріне карантиннен кейінгі қалыпты өмірге оралу туралы ойда үрей туғызуы мүмкін. Петропавлдағы нөмір 2-ші емханада психологтарға арналған семинар өтті. Тілшіміз тарқатып айтсын. Пандемия кезіндегі және одан кейінгі депрессия, ресейлік психологтардың жүргізген зерттеулері көрсеткендей, адамдардың бәрі бірдей карантиннен кейін қалыпты өмірге оңайлықпен орала алмайды. Ғалымдар арасында осындай жағдайды білдіретін арнайы термин де пайда болды. Қашықтықтан жұмыс істеудің Стокгольмдік синдромы, яғни үйден шықпай жұмыс істеуге үйреніп алған адамдарға қатысты. Дмитрий Кононенко психолог боп 2 жыл жұмыс істеп келеді. Соңғы жылы пациенттердің саны күрт артқан. Көбісі күйзелістерін депрессияға дейін жеткізбеу үшін келеді. Многие находятся на удаленной дистанционной работе. Қазір тұрғындардың көбі қашықтықтан жұмыс істейді. Уақыттың басым бөлігі үйлерінде өтеді. Жақын туыстарының қасында, өздеріне жағымды ортада. Енді осы жағдайды ауыстыр, күн ұзағына кеңседе өткіздесе өздерін ыңғайсыз сезіне бастайды. Үйренген жайлылық жетіспегендіктен күйзеліске ұшырайды. Сондықтан кәсіби біліктілікті арттыратын семинарлардың өзектілігі өте жоғары.
специалисты психологической службы университета. Университеттің психологиялық қызметінің мамандары бес ғылыми жобаға қатысты, біліктіліктер трудан да өтті. Семинар денсаулық сақтау саласының бастапқы ұйымдарында өткізіледі. Басты мақсатымыз психология мен ғылымның соңғы жетістіктерімен бөлісу, оған қоса шетелдік әріптестерімізбен тәжірибе бөлісіп, ортақ стратегия құру. Семинар қатысушылары әдістемелік ұсыныстар алып, бұл материалдарды енді күнделікті жұмыста қолдана алады. Әсел Оразбаева, Наталья Итова, Юрий Сқақов, жаңалықтар қызметі. Темирязев аудандағы Такучаев елді мекендегі атамекен Агра Темирязева жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде құтырма ауруы тіркелді. Асыл тұқымдары қарамал өсіретін шаруашылықтың бір сиыры қауіпті ауруды жұқтырған. Құтырма белгілері пайда болысымен ақ ветеринариялық қызмет тиісті шараларды қолға алды. Яғни ауру малды жойып, оның дезинфекциялады, тиісті сараптама жасады. Қалған мал тексерілді. Қазіргі кезде серіктестікте 60 күн мерзімге шектеу шаралар енгізілді. Яғни мұнда жаңадан мал әкелініп, немесе керісінше аумағынан шығаруға болмайды. Ал жануарларды күтіп баптап, 19 адам қазір вакцинациядан өтіп жатыр. Олар медициналық қызметкерлердің бақылауында. Биыл бізде облыс бойынша 53 мың бас малға вакциналау көзделген. Оған вакцина бар, қазіргі уақытта жұмыстар жүргізіп жатыр. Негізі вакцинаны біз бұрынғы уақытта ауру болған жерлерде егеміз. Қазіргі кезде біз осы өткізген зертханалық тексерістердің нәтижесінде осы егерде оң нәтиже көрсеткен малдар болса, сол маңайдағы бүкіл малдарды біз вакцинамен егеміз. Ертен қасиетті Рамазан айы басталады. 13 сәуірге қараған түні мұсылман қауымы ауыз бекітіп 30 күн бойы ораза ұстауға кіріседі. Өткен жылы төтенше жағдайға байланысты мешіттер толығымен жабық болса, биыл 5 уақыт намаз, жұма намазы, тарауық намазы мен ауызашар өңірдің санитарлық эпидемиологиялық жағдайына қарай өткізіледі. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингте облыстың бас имамы Кенжетай Байкемелұлы мәлімдеді. Әдетте Рамазан айында мешітке халық көп жиналатын. Биыл 5 уақыт намаз, жұма намазы, тарауық намазы мен ауызашар өңірдегі санитариялық эпидемиологиялық жағдайға қарай ұйымдастырылатын болды. Алайда Кенжетай Байкемелұлы ауызашарды үйде отбасы мүшелерімен бірге өткізген абзал дейді. Биылғы ауызашарларымыз тек қана өздеріңіздің жанұяларыңызда, отбасыларыңыздың қастарында болса, өте нұр үстіне нұр болады. Өйткені көпшілік болып ауызашарға шақырып, онда жаңағында індеттің таралуына жол беріп қоятын болсақ, бұл өкінішті болады әрине. Брифинг барысында Кенжетай Байкемелұлы коронавирусқа қарсы вакцина оразаны бұзбайды деп айтты. Адамның ас қорыту жүйесіне ауыз немесе мұрын арқылы енген кезде ғана ораза бұзылмақ. Айта кетейік, биыл пітір садақаның мөлшері 420 теңге болып бекітілді. Оны онлайн түрде де беруге болады. Рамазан айында пітір садақасын беру жөніндегі Каспий қосымшасы қосылған болатын. Биылғы жылы біздің солтүстік Қазақстан облысы бойынша әрбір қала және де аудан мешіттерінде Каспи QR код арқылы және де ішіндегі қосымшасының арнайы тарауында садақа беру, пітір садақа, фидия, зекет деген тараудың ішінде өздеріңіз басып алып, сол жерде жан басынан үйден шықпай-ақ өздеріңіздің қосымшаларыңызды арқылы берулеріңізге болады. Ал денсаулығы ораза ұстауға келмейтін адамдар және ауыз бекітуге әл ауқаты жетпейтін қарт кісілер фидия садақасында бере алады. Оның көлемі 2500 теңге. Айта кетейік, 9 мамырға қараған түні қадір түні, ал 13 мамыры ораза айттың бірінші күні болады. Нұрбол Балғабеков, жаңалықтар қызметі. 12 сәуір халықаралық ғарышкерлер күні. Бұл күн тележурналистика тарихында да ерекше орын алады. 1986 жылы Петропавлдық телевизия студиясында Мир станциясы мен телекөпір өткен болатын. Солтүстік Қазақстан облысы екі ғарышкер Владимир Шаталов пен Александр Викторенконың туған жері. Ал нөмір 14-ші мектепте бірінші ғарышкер Юрий Гагариннің есімі берілген. Тақырыпты тілші тарқатсын. 1961 жылы алғаш рет ғарышқа адам ұшты. Осылайша 60 жыл бұрын адамзат өз даму жолында үлкен қадам жасады. Алғашқы болып ғарышқа сапарға шаруа отбасынан шыққан қарапайым жігіт Юрий Гагарин аттанды. Ғарышкерге ескерткіш Петропавл қаласындағы нөмір 14-ші орта мектебінің жанында орналасқан. Бүгін мұнда әдеттегідей сынып сағаттарымен ғарышкерлер күніне арналған оқушылар қолөнерінің көрмесі ұйымдастырылды.
А в 61-м году... 1961 жылы біздің мектептің оқушылары Юрий Алексеевич Гагаринге оның құрметіне мектепке есімін беруді сұрап хат жазған болатын. Ғарышкерден рұқсатын берген жауап хат келді. Міне сол сәттен біздің мектеп Гагариннің атымен аталады. Бүгінгі көрмеде ғарыш тақырыбына арналған балалар көрермен назарына қолөнер бұйымдары мен суреттерін ұсынды. Дегенмен де өскелен ұрпақ бүгінде ғарышқа асықпайды екен. Это Гагарин прилетел. Мен жердің макетін сонымен бірге Гагарин ұшып келген корабль жасадым. Шынымды айтсам, ғарышқа ұшқым келмейді. Это довольно-таки страшно, потому что ты летишь неизведанный. Жоқ, мен ғарышқа ұшқым келмейді. Ғарышқа бару үшін дене жаттыққан болу керек. Денсаулық мықты болуға жет. Солтүстік Қазақстан облысы ғарышкер Владимир Шаталов пен Александр Викторенконың туған жері. Ал 1986 жылы Петропавл телестудиясында белгілі Мир станциясымен телекөпір өткен болатын. Бүгін ғарыш саласында тағы бір маңызды күн. 30 жыл бұрын жер орбитасына тұңғыш қазақстандық ғарышкер Тоқтар Әубәкіров аттанды. Индира Хатқызы, Райымбек Беғожаев, жаңалықтар қызметі. Хабарымызды жалғастырамыз. Тимирязев ауданынан 8 серінің зираты табылды. Қазір моланы зерттеу жұмыстары жүріп жатыр. Сәтін салса, биыл ақын жерленген жерге мазар салынбақ. Бұл туралы бүгін облыстық бейнелі өнер музейінде халықаралық ескерткіштер мен тарихи орындар күніне орай өткен көрмеде айтылды. Іс-шараны ұйымдастырушы мәдениет архивтар және құжаттама басқармасының тарихи мәдени мұраны қорғау және пайдалану орталығы өкілдерінің айтуы бойынша, биыл өңірімізде бірнеше тарихи нысан музейге айналмақ. Ол үшін мемлекеттен тиісті қаражат бөлініп, кешенді жоспар құрылыпты. Көзі тірісінде өлең жазып, композитор әнші атанған 8 серінің есімі көпшілікке кеңінен танымал. Оның өмір баяны жайлы мәлімет жетерлік. Бірақ қайда жерленгені осы кезге дейін белгісіз болып келді. 2019 жылы облыстық Асыл Мұра орталығының қызметкері Ахметжан Қуантаев зерттеу жүргізіп, 8 серінің жайлауы болған Тимирязев ауданы Докучаев ауылының маңындағы Дос көлінің жағалауындағы бірнеше зиратты табады. Ақынның ұрпақтарын іздеп тауып, зираттың біріне 8 серінің жерленгенін анықтайды. Осы қорымдан 8 сер жерленгендігін тақтай қойып, сондай бір естелік қою мақсатым болды да, ауылға туыстар бар ғой 8 серінің, жондадым. Бұрын мынау немерелерін бір көрген адамдар бар ма? Естіген бірдеңе. Сосын бар олар ойланып айтты, екі әжеміз бар деді. Ана Айымжанға бардым. Айымжанға барып, әлгі кісілермен сөйлесе келе, олар о кезде мынау Нұрмұхамед деген тегістердің немересі болған, ылғи айтып отыратын, Дос көлінде жерленген менің атам тегістері деп есіне түсіріп өттім деді. Қазір моланы зерттеу жұмыстары жүріп жатыр. Облыстық мәдениет архивтар және құжаттама басқармасының тарихи мәдени мұраны қорғау және пайдалану орталығы аталған орында қорғауға алған. Енді биыл сәтін салса мазар орнатылмақ. Ал бейнелі өнер музейінде ашылған көрмеде облыстағы 100-ге жуық тарихи және мәдени нысан, оның ішінде 8 республикалық маңызға ие ескерткіштердің фотолары келушілер назарына ұсынылды. 18 апреля это международный день охраны памятников. 18 сәуір халықаралық ескерткіштер мен тарихи орындар күні. Осы бір айтулы датаға орай көрме ұйымдастырып отырмыз. Бұл көрмеде осыдан 100 жыл бұрынғы пошта саласында қолданылған ашық хаттарды да көруіңізге болады. Өңірдегі эпиджағдайға байланысты көрмені алдағы күндер онлайн режимде тұрғындар назарына ұсынбақпыз. Айта кеткен жөн, бүгінде облыс бойынша 599 тарихи мәдени нысан бар. Оның 33-і өңірлік, ал 8-і республикалық сакралды ескерткіштердің қатарына енген. Жуырда ғана өңірдің 2021-2025 жылдарға арналған даму жоспары құрылды. Онда мәдениет саласында назардан тыс қалған жоқ. Тиісінше, биылдан бастап Қызылоба, Ботай қонысында тарихи ескерткіштерді ашық аспан астындағы музейге айналдыру жоспарланған. Бұл жұмыстарға алдағы 4 жылда 200 миллион теңге қаражат бөлінеді. Нұрсұлтан Тілектесов, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі. Биыл еліміз тәуелсіздік алғанына 30 жыл. Осы уақыт ішінде еліміз көптеген жетістікке қол жеткізді. Соның бірі жойыла жаздаған тіліміз қалпына келіп, қазақтың ұл қызы ана тілінде білім алу мүмкіндігіне ие болды. Мәселен, 1996 жылы Петропавл қаласында екі бірдей қазақ мектебінің іргесі қаланды. Арнамыздың түсіру тобы солардың бірі Сафуан Шаймерденов атындағы қалалық классикалық гимназиясында болып қайтты.
Сафуан Шаймерденов атындағы қалалық классикалық гимназия 1996 жылы Қазанның 25-і ашылды. Алғашқы уақытта білім ордасында 250-ге жуық ұл мен қыз оқыды. Мектептің бірінші директоры Жангелді Тәжіннің сөзінше, егемендіктің алғашқы жылдары қазақ тілінің мәртебесін көтеруде, облыс орталығында қазақ тілінде оқытатын екі білім ошағының пайда болуы үлкен жетістік. Тіл білмейтін балалардың барлығын қабылдадық. Енді біз алдымен бірден қазақша гимназия болып кету мүмкін емес еді. Сонда біз соған сол тұжырымдамада біз көрсеттік. Сол ана тілін білмейтін балаларды орыс тілінен, қазақ тіліне сол сатымен келтіру деген сияқты, сонда енді соған көндік. Ширек ғасырдың ішінде қалалық классикалық гимназиядан мыңдаған түлек ұшып шықты. Осы жылдар аралығында білім ордасын 25 оқушы алтын белгімен, және тағы 35-і ерекше үлгідегі үздік аттестатпен аяқтаған. Түлектеріміздің барлығы қазір өздерінің аңсаған армандарына жетіп, бір-бір маманның иесі болып, осы таңда жұмыс атқарып жатыр. Әрине, осы кезге дейін қаншама ғылыми жобалар халықаралық, республикалық, облыстық осы ғылыми жобаларға қатысып, жүлделі орындарға жетіп, өзінің үлкен нәтижелерін көрсетіп атқан оқушыларымыз өте көп. Соның ішінде енді халықаралық бойынша айтайын дегенім, 38 оқушымыз халықаралық деңгейде. Қазіргі таңда мектепте 450-ге жуық бала оқиды. Соның 45-і өткен жылы бірінші сыныпқа қабылданды. Ал биыл білім ордасынан түлеп ұшайын деп отырған оқушының саны 15, 52 мұғалім жұмыс істейді. Солардың қатарында қарашаңырақта 20 жылдан астам еңбектеніп жүрген Айнаш Өтегенова да бар. Осы мектептегі 20 жылдық еңбек жолында алдынан түлеп ұшқан, еліміздің түкпір-түкпірінде қызмет етіп жасап жүрген оқушыларымды мақтан тұтамын. Осы қызығы мен қиындығы қатар бұл мамандықты менің өзімнің қалауым, таңдауым, өзімнің қалауым. Арада қанша жылдар өтсе де шәкірттерімнің мен тығыз байланыста болып, олардың бірі қалада, бірі ауылда, тіпті бірі шет елдерде қызмет жасап жатқандығын мақтан етемін. Қалалық классикалық гимназия тәуелсіздіктің жемісі деп айтсақ артық болмайды. Өйткені тәуелсіздік алғаннан кейін ашылған алғашқы қазақ мектептерінің бірі. Ал Үміт Жұмағыл 10-шы сынып оқушысы. Ол білім ордасында 1-ші сыныптан бері оқып келеді. Бойжеткен мұғалімдерінің қолдауымен көптеген облыстық, республикалық және халықаралық деңгейде өткен сайыстарға қатысып, жүлделерге ие болған. Осы уақыт аралығында мен қазақ тілі, орыс тілі, ағылшын тілі пәндеріне өте көп көңіл бөлдім. Яғни облыстық, республикалық олимпиадаларға қатыстым. Өз басым мектебім Қазақстан Республикасының тәуелсіздігімен құрдас екеніне өте қуаныштымын. Өйткені біздің мектеп шынымен де, егер оның ашылу тарихына үңілсек, бұл қазақ мектептерінің алғашқылары болды және жалпы ашылғаны да өте қиын кезеңде ашылды. 2015 жылы білім ордасына жерлес жазушы Сафуан Шаймерденовтың есімі берілді. 2017 жылы мектептің шатырын күрделі жөндеуге 74 миллионға жуық қаржы, 2019 жылы терезелерін ауыстыру үшін 32 миллион теңге бөлінді. Мамандардың айтуынша, мұның барлығы парасатты әрі тәрбиелі ұрпақ тәрбиелеу үшін жасалып жатқан жұмыстың тек бір парасы ғана. Майгүл Сейілбек, Әділ Нұржанов, Анатолий Белонок, жаңалықтар қызметі. Жергілікті полиция қызметі басқармасы облыстық қауіпсіз жол жедел профилактикалық шарасын қорытындылады. Операция 4 күн өтті. Осы аралықта 18 мас жүргізуші ұсталды. Облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің бейне материалына назар аударайық. Патрульдік полицейлер сәуірдің 9-на қараған түні шамамен сағат 3:30-да Абай мен Жұмабаев көшелерінің қиылысында Lexus 570 автокөлігінің жүргізушісін тоқтатқан. Тізгінде қаланың 32 жастағы тұрғыны болған. Алкогольдің есі шықпағанымен жүргізушінің әрекеттері тәртіп сақшыларының күдігін тудырды. Ер адамға медициналық куәландырудан өту ұсынылды. Алайда ол үзілді-кесілді бас тартты. Аталған факті бойынша әкімшілік материал жиналды. Алкогольдік есірткілік және уытқұмарлық масан күйін куәландырудан өту туралы полиция қызметінің заңды талабын орындамағаны үшін жауапкершілік көзделген. Сот шешімімен қала тұрғынына 15 тәулікке қамауға алу және 8 жылға көлік басқару құқығынан айыру түріндегі жаза тағайындалды. Тәртіп сақшыларының айтуынша, егер куәландыру масан күйін көрсеткенде ер адам көлік басқару құқығынан 7 жылға айырылатын еді. В целях повышения транспортной дисциплины. Жолда жүру қағидаларын өрескел бұзудың жолын кесу, көлікті мас күйде басқаратын адамдарды анықтау мақсатында облыс аумағында сәуірдің 8 мен 15
11 аралығында қауіпсіз жол жедел профилактикалық шарасы өткізілді. Шара барысында жол жүрісі қайғыдалардың 2219 түрлі бұзушылығы анықталды. Бұдан бөлік көлікті мас күйде жүргізген 18 жүргізуші ұсталды. Сондай-ақ бұрын көлік басқару құқығынан айырылған 12 жүргізуші ұсталды. Көлік жүргізу құқығынан айырылғандардың бірі қаланың орталығында түс кезінде ұсталды. 45 жастағы қала тұрғыны 11 ай бұрын жүргізушісі куәлігін айырылса да Volkswagen көлігімен жүрген. Нәтижесінде оған әкімшілік хаттама толтырылды. Енді ол 10 тәулікке әкімшілік қамаққа алынуы мүмкін. Около 14 минут управлял ТС Volkswagen Golf на пересечении улиц Абая Астана, будучи лишённым права управления автомобилем. Правильно же? Статья 608. За 608 уже вас лишали. Полицейлер жолда жүру қағидаларын қатаң сақтау қажет екенін еске салады. Күн жылығандықтан көшелер мен ауылларда балалар велосипед пен самокат мінген жастар саны арта түседі. Көлік тізгінде барынша сақ болып, жағдайды бақылап отыру қажет. Әсел Оразбаева полиция департаментінің баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Қазақстан Республикасы қорғаныс министрлігінің Петропавлдағы әскери техникалық мектебін тәмамдаған 36 азамат салтанатты түрде ант қабылдады. 40 күн жауынгерлік өнердің қыр-сырын меңгерген жігіттердің арасында өмірін әскери саламен байланыстырғысы келетіндер де аз емес. Материалға зер салайық. Өзінің егемен мемлекеттің конституциясы мен заңдарын қастерлеп сақтауға салтанатты де ант етемін. Бұл Әбінсерік Мұратұлы Түркістан облысынан осы өңірге жұмыс істеуге келген шігіт мерзімінің таяуына байланысты Петропавлда әскер қатарына шақыртылып, әскери мектепті тәмамдап шықты. Енді ол 40 күндік қызметтен соң өмірін әскери салаға арнауға бел будым дейді. Осы әскери техникалық мектептің ұстаздарының офицерлеріне осы 2-ші взвод әскери оқытылған резервтің атынан алғысымызды айтамыз. Со болашақта сондай со нацгвардия со осақта ұстаздарды айтып отыр со нацгвардия бар деп соған ойланып отырмын соған. Автоматтан оқ ату, қоян қолтық ұрыс пен физикалық дайындық. Бүгінгі салтанатты шарада сап түзеген жігіттер жоғарыда аталған әскери тактикалардың қыр-сырын меңгеріп шыққан. Оларды оқытқан ұстаздары жас сарбаздарға өздерінің жоғары бағасын берді. Атқыш деген маман алды. Сон бүгін барлығы әскерант қабылдап отыр. Жалпысынан барлығы жақсы жана өте жақсы деген жана қанағаттандырлық деген бағаны алды. 50%-дан асығы жақсы деген бағаны аяқтады. Айта кеткен жөн, әскери техникалық мектеп қаңтар айынан бастап жылына 6 рет жігіттерді қабылдап сарбаз ретінде дайындап шығарады. Нұрсұлтан Тілектесов, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі. Жағымды жаңалық, сенситив ерекше би тобы жаңа белестерді бағындырып жатыр. Өнерпаздар халықаралық қазылар алқасын таңғалдырды. Қарағандыда Еуразия 2021 чемпионаты өз мәресіне жетті. Солтүстік Қазақстан бишілерін 4 номинация бойынша өнер көрсетіп чемпион атанды. Индира Ахатқызына сөз беремін. Сенситив би театры 4 би қойылымын назарға ұсынды. Ұжым бұл халықаралық байқауда өзінің жаңа дуэт, самба би және ұлы Абайға арналған би нөмірлерінің тұсауын кесті. Айта кету керек, барлық номинацияларда олар бірінші орын алды. Күтпеген жеңіс. Қазылар біздің биімізді орындау деңгейін қойылымдарымызды жоғары бағалады. Біз құлағы еститін, көзі көретін бишілер арасында өнер көрсетіп, өзіміздің ерекшелігіміз туралы тіз жармадық. Жерлестеріміз Беларус, Ресей, Тәжікстан елдерінің үздік би ансамбльдерімен бәсекеге түсті. Сенситив би тобы Еуразия чемпионы атанды. Бізде 4 номинация болды. Латын Америка, Еуропалық заманауи хореография және дуэт. Әр қайсынан біз бірінші орынды елендік. Үздік атанғанымызды естігенде эмоцияға ерік бердік. Сенситив би тобы Сәбит Мұқанов атындағы Қазақ сазды драма театрында бір жылдан бері жұмыс істеп келеді. Бұл біздің Совет Мұқанов атындағы Қазақ театрының сенситив би тобы ансамблі біздің ұжымға штатқа кіргеннен бастап ең алғашқы бұл байқау деп айтсақ болады. Сондықтан да бұл өте үлкен мәртебе облыс үшін, біздің еліміз үшін, біздің өңір үшін үлкен бұл жетістік деп айтуға болады. Өйткені 4 бірдей номинация бойынша халықаралық деңгейде Евразия чемпионатында осындай жетістікке жетуі жалпы облыстың мәртебесі деп айтуға болады. Халықаралық байқаудың жеңімпаздары Ресей біріншілігі мен Чехия чемпионатына қатысуға жолдама алды. Индира Ахатқызы, Юрий Сқақов, жаңалықтар қызметі.
Жергілікті спортшылар кезектірет жоғары нәтижеге қол жеткізді. Есіл СК волейбол клубы республика чемпионатында 3-ші орында жеңіп алды. Ең мықты үштікке енген біздің волейболшылар өткен демалыс күндері үйге оралды. Жеңімпаздарда жанкүйерлер туған туыстармен бірге арна тілшілерді қарсы алды. Солтүстік Қазақстанның волейболшылары бұл жетістікке қол жеткізу үшін аянбай еңбек етіп тер төккен. Дайындықтың арқасында осы жолғы маусым ойдағыдай өтіп, спортшылар қанжығыларына қола жүлдені байлады. Хочу поблагодарить, кто за нас болел, верил в нас. Бізге жанкүйер болғандардың бәріне алғысым шексіз. Сенімді ақтауға тырыстық. Маусым қиын болды, жарақат алған ойыншыларымыз да бар. Карантин шаралары да кері әсерін тигізді. Алайда қолымыздан келгенше өнерімізді көрсетуге тырыстық. Плей-офф ойындары 3-ші мен 9-ші аралығында өтті. Жартылай финалда Есіл клубы Буревестникпен кездесті. Ойын тартысты болды. Алайда алматылық команданың жолы болып жеңіске жетті. Кейін 3-ші мен 4-ші орынды анықтау үшін біздің спортшылар Атырау командасымен алаңға шықты. Нәтижесінде қола медаль Есіл СК командасына бұйырды. Я думаю, мы в этом году весь чемпионат держали. Биылғы чемпионат жанкүйерлер үшін өте қызықты өтті. Командалардың басым бөлігі мақта. Қайсысы жеңіске жетеді деп қобалжыды көбі. Бар күш жігерімізді салдық. 3 күннің ішінде 15 партия ойнап шықтық. Облыс әкімі Құмар Ақсақалов спортшыларды жетістігімен құттықтап, бұл жылдар бойы тынымсыз еңбектің нәтижесі екендігін атап өтті. Әсел Оразбаева, Тамерлан Тілеубаев, Юрий Сқақов, жаңалықтар қызметі. Қымбатты көрермендер, бүгінгі айтарымыз осы. Арнамыздан алыстамаңыздар. Халда хабарай болжамы.